Тікелей эфирде базалық құндылықтар айдары, студияда Әлия Алмаотова, армысыздар. Биыл 8 шілдеден бастап, елімізде сату мақсатында көлік тасымалдайтын дилерлер арнайы лицензия алуға міндеттелді. Салалық ведомство бұл тұтынушыларды жауапсыз көлік тасымалшылардан қорғау мақсатында деп түсіндіреді. Сарапшылардың бірі бұл көлік құнының қымбаттауына әкеледі десе, енді бірі арзандайтынын айтады. Тақырыпты студия қонақтарымен талқылаймыз. Таныс болыңыздар. Экономист сарапшылар Мақсат Серәлі және Мақсат Халықов. Қош келдіңіздер. Мақсат, алдымен әңгімемізді ресми дилерлер мен ресми емес дилерлер, яғни қазір өзіңді атап кеткендей сұр дилерлердің айырмашылығынан бастасақ, ара жігін ажыратып түсіндіріп бере аласыз ба? Бұл ресми дилерлер деп отырғанымыз, тікелей мысалы автокөлік Японияда өндіретін болса, Япониядағы тікелей зауытпен, солардың рұқсатымен, солармен келісімшарт арқылы логистикалық жүйені қолдана отырып, осы қазақстандықта құрған өкілдіктерге. Енді серік дилерлерде отырғанымыз, олар екінші нарықты, екінші жаңағы Ресейден немесе жаңа жақын тұрған басқа мемлекеттерден сояқтың дилерлерінен сатып алып келіп, Қазақстанда, яғни белгілі бір автосалон ашып, ешқандай лицензиясыз автокөлікті ары қарай түпкі тұтынушыға жеткізіп отырған азаматтар. Олардың жұмысында қандай бір ерекшеліктер бар? Қайсында артықшылығы қандай? Қайсының кемшілігі қандай? Олардың бірінші жағдайда бұлардың екеуінің артықшылығы ресми дилерлердің бұлардың көлемі жағынан. Яғни бұлар барлық жерде шоғырланған Қазақстан Республикасының территориясы бойынша, және бұларда артықшылығы тікелей банктармен жұмыс істей алады, және бұлар мемлекеттің көмегіне тиесілі көмек ала алады. Мысалы, біз білеміз, осы 2014 жылдан бастап, жанымызда тұрған Ресейдің рублі 40%-ға төмендегеннен бастап, біздің автонарықта, автокөлік нарығында белгілі бір өзгерістер пайда бастады. Сондықтан бұл ресми дилерлер шығынға түсе бастады. Осының көмегіне мемлекеттік көмек ретінде бұл кісілерге жеңілдетілген, несиеленген автокөлік сатып алуға бағдарламасы жүрді. Сол бағдарламасының арқасында 25 миллиард теңгеге ақша қаржыландырылды осы ресми дилерлерге. Ал сері дилерлер бұндай көмекті ала алмайды, өкінішке орай. Ал баға жағынан келгенде ресми дилерлер мен жаңа өзіміз айтып отқан сұр дилерлердің айырмашылығы қандай? Бұлардың баға жағынан айырмашылығы, енді қараңыздар, ресми дилерлер деп отырғанымыз белгілі бір зауыттың, Япония болсын, немістер Германия болсын, солардың белгіленген бағаларымен жүріп отырады да. Ал сері дилерлер деп отырғанымыз, олар ішкі нарыққа, ішкі сұранысқа тікелей баға белгілейді. Яғни бұлардың баға айырмашылығы бар, және сері дилерлердікі 10-15-20%-ға дейін, 25%-ға дейін төмендеу болады. Бірақ бұлардың бір кемшілігі, бұл кісілер, мысалы, гарантия толыққанды ұзақ жылға бере алмайды, және машина көлік бұзылған жағдайда әр ресми дилерлердің өзінің машина жөндейтін орталықтары болады. Яғни автосервис көрсететін қызмет орындары болады. Яғни ол көмек көрсетілмейді. Және тағы да ары қарай сақтандыру бар, тағысын тағысы. Жалпы, сіздің ойыңызша жаңағы ресми емес дилерлердің қызмет сапасы төмен? Қызмет сапасы төмен деп айтуға болмайды. Қызмет көрсету, олардың қызметі не? Олардың қызметі тауар сату, автокөлік сату. Автокөлік барлық жерде бірдей. Тек қана оны жеткізу және оны сату, білеміз ғой, барлық оны жүретін процесс. А олар несиеге рәсімдей алмай ма? Несиеге рәсімдей алмайды. Рәсімдейтін болса, тек қана екінші деңгейлер банктер арқылы, банк пен жаңағы автосалон екеуін келісімшарт арқылы ұйымдастырылады. Және ол бір кемшілігі мемлекеттік жаңағы бағдарламаларға қатыса алмайды. Одан кейін бүкіл жаңағы автокөлікпен ақуалдары болатын болса, немесе жаңағы заводский брак деген нәрселер бар. Сондай жағдайлар болатын кезде бұл кісілерге өте қиындау болады да. Өйткені оны жөндеу барлығы өз қаражатына жұмсалынады. Ал официальный автодилерлер барда, олар тікелей жаңағы автокөлік мысалы бір ақуал болатын болса, сынған немесе ақуал болатын, бұзылған жағдай болатын болса, оны тікелей жаңағы заводқа жібере алады да. Түсінікті. Жалпы өз жаңа айтып кеттік, сұр дилерлерді лицензиялау жүргізу басталды. Оған не түрткі болды сіздің ойыңызша, Мақсат? Жалпы бұл осы үрдістің өзіне деген өзім көзқарасымды айтатын болсам, әрине жалпы бұлай қарайтын болсақ, әртүрлі пікірлер болып жатыр нарықта. Біреулер айтып отыр, енді жаңағы ресми дилерлердің мүддесін қорғау үшін жасалып отырған дүние, я болмаса нарықтағы автокөліктердің бағасы тым құлдырап баратыр, соның бір ұстап тұрудың бір айла шарасы деген сияқты пікірлер. Енді бұған қатысты мен өзім пікірімді айтатын болсам, жалпы
негізінде бұл процестің жүріп отырғандығы уақыт талабына сәйкес бір жағынан дұрыс деп ойлаймын мен өз пікірім. Неге деп ойласақ, жалпы ресми дилерден көрі бейресми дилер, жаңағы сұр дилер деп айтамыз, бұл енді кішкене жабайылау нарық болып тұр да. Жеткізу формасынан болсын, сату жағынан, қызмет көрсету саласынан болсын. Ал енді ресми дилерлерге енді ол уақыт көрсеткенде өзі айтып тұр, жаңа сапасы жағынан болсын, сенімдік беру жағынан болсын, ертең қызмет көрсету саласына жағынан жақсы деген сияқты. Енді ең бір айтушы едім, жалпы экономикаға тигізетін салдары, бейресми дилерлер олар нақты лицензия алмағаннан кейін, тіркелмегеннен кейін олар мемлекеттік бюджетке салық төлемейді. Осы жағынан келген кезде мемлекеттік түсім жағы азаятты. Осы жағынан өз көзқарасымды айтатын болсам, әрине белгілі дәрежеде ол бюджеттің кірісін азайтып, және де бюджеттен белгілі бір тиісті мақсатта жұмсалып отқан қаражаттардың азаюын алып келуі мүмкін. Осы жағынан зиянды болуы мүмкін, жалпы мен өз көзқарасым. Енді дегенмен де бұндай процестің жүріп отырғандығы уақыт алдын сәйкес бір жағынан дұрыс та деп ойлаймын. А енді бір жағынан қарасақ, екінші жағынан әрине халық үлкен рөлді ойнайды ғой бұл жерде. Шын мәнінде өткендегі Ресейдегі рубльдің құлдырауы бір жағынан отандық кәсіпкерлеріміз үшін зиянды болып табылғанмен де қарапайым халық үшін өте тиімді болып табылды ғой. Мысалға қаншама адамдарымыз барды да сол жақтан көлік мініп келді, әлде де тасылды. Өткен жылда да 100 мыңнан астам жаңағы көлік кіргізілген болса, биыл бірінші кварталдың өзінде 30 мың жаңағы көлік кіргізілген болатын. Бұның өзі белгілі дәрежеде көрсетеді жаңағы халық үшін ол тиімдірек, халыққа ыңғайлы. Мақсатпен байланысты иә, сіздің пікіріңізді тыңдаймын. Мақсатпен әріптесіммен толық келіспеймін. Бірінші жағдайда жаңағы лицензия ол әрине дұрыс, лицензия жүру керек, бірақ бұл заң мемлекеттік тұрғыда дұрыс емес. Неге? Өйткені бұл тікелей монополияға қарсы, монополияны орнатуына алып келінеді. Ал монополия бар жерде ол ары қарай даму болмайды. Монополия деп отырғанымыз, монополист компаниялар ол түгелдей кейін 5-6 жылдан кейін түгелдей бағаны қадағалайды да. Олар бағаны қадағалаған кезде жоғары үстеме ақы қояды. Яғни ол бір жерден дұрыс емес. Одан кейін бізде мысалы мен Ресейден әкеп, мысалы Toyota автомарка машинасын алып келіп, 10 машина алып келіп, осыны осы жақта автосалоннан алып сататын болсам, яғни қараңыздар, мен жаңағы официальный автодилерлерге біріншіден бәсекелестік орнатып отырмын, екіншіден бағаны, нарықтағы бағаны түсіріп отырмын, үшіншіден мен халықты жұмыспен қамтамасыз етіп отырмын. Яғни мен ашқан автосалонда адам жұмыс істейді. Иә, яғни адам жұмыс істейді, адамға жалақы берілді. Жалақы берілді деген сөз ол ақша айналымы жүрді деген сөз. Бұл экономикаға өте мықты әсер келтіретін дүние. Енді бұл жерде біз, егер де мен түсінер едім, бұл жағдайды заңды қай жағдайда қабылдау керек. Егер де ішкі нарықта Қазақстан Республикасында белгілі бір автокөлік өндірілетін болса, біз екі нәрсені қарауымыз керек та, бұл жерде өндіріледі және құрастырылады, екеу-екі бөлек нәрсе. Ресейде біз білеміз, көптеген қазір автоконцерндердің машиналары құрастырылады, бірақ Ресей оларды өндіреді деп айтпайды. Біз Қазақстанда өндіреді деп айтамыз да. Яғни мынау Hyundai, Skoda, Sanyong машиналарын біз өндіреді деп айтамыз. Ол дұрыс емес процесс, біз оны құрастырамыз. Ресейде өндіреді, Ладаны өндіреді, ал қалғандарын құрастырамыз деп айтады да. Сол сияқты, егер де біз ішкі нарықта өзіміздің ойыншыларымыз болатын болса, автомашина өндіретін болсақ, бұндай заң қабылдау әрине дұрыстау. Ал бірақ біз ішкі нарықты өндірмей тұрып, бұл дұрыс емес процесс. Өйткені біз не, шетелдің инвесторларын қорғай бастаймыз, олар байи бастайды, Қазақстан қатты көп байымайды, өйткені үстеме ақыны барлығы кімдер алады? Шетел инвесторлар, сол Япония, Германия секілді мемлекеттер алады. Енді жаңа Мақсат бауырыммен мен келісе алмаймын, өйткені лицензиялау әрине дұрыс, беру керек та, лицензия беру керек, бірақ толыққанды заң жүзінде тек қана осы лицензия арқылы, тек қана заводтың келісім арқылы жұмыс істеу деген ол дұрыс емес. Бұл әлемдік тарихта келетін болсақ, мысалы Япония үшін, Япония мысалы Toyota өндіреді деп мысал ретінде алайық, оған тиімді емес, өйткені нарық түсе бастайды. Сері дилерлердің көмегі олар жаңа Япония автокөлік машиналарын ары қарай сатып жатыр да, ұлғайтып жатыр, көлемін ұлғайтып жатыр. Ал егер де осындай заң қабылданатын болса, бұл әрине күрт сатып алу көлемінің қысқаруына сәйкес келеді. Сондықтан халық басқа да жанама жолдарды іздей бастайды. Жанама жолдар деп отырғанымыз, ол біздің Ресейден келетін автокөліктердің импортының саны көбейе бастайды. Ал Ресейде қазір таңда автокөлік автопромның жағдайын қарайтын болсақ, ол жерде көптеген осы рубльдің құнсыздануының әсерінен Шкода, Шевролет автокөлік машиналары өз концерні құрастыруларын тоқтатып жатыр. Тоқтатып жатыр. Яғни бұл тоқтат деген сөз болашақта бағаның өсуіне алып келуі мүмкін. Өйткені сұраныс бар, бірақ автокөлік болмауы мүмкін. Сіздің ойыңызша осы мәселелердің бәрін жаңа өзіміз айтып кеткендей ресми дилерлер
өзінің жағын ойлап ұсыныс жасады жоғары жаққа. Ал сонымен қатар ресми емес дилерлерде өздерінің өтініштерін, шағымдарын айтқан болатын, осы мәселеге қатысты өзінің келіспеушіліктерін білдірген еді. Неге бұл жерде ресми емес дилерлердің жаңағы жағына ешкім шықпады? Мәселен, олардың шағымына неге ешкім құлақ аспады? Неге ресми дилерлерді ғана тыңдап жатыр? Өйткені бұл ресми дилерлердің артында біз жасырын емес үлкен ірі компаниялар тұр, ірі үлкен адамдар тұр. Ірі үлкен бұл бизнес. Қазақстанда әр бір белгілі бір салада өздерінің бір дамып жатқан бизнес саласының адамдары бар. Әрине, бұл кісілерге де қазіргі таңда ресми дилерлер қарайтын болсақ, бұлардың да жағдайы шын мәнінде өте қатты керемет емес. Машина сату ол автонарықта үлкен бизнес үлкен пайда алып келмейді. Үлкен пайда алып келмейді. Неге? Өйткені машина сату әр адам нарықтағы бағасын құнын біледі. Яғни оны дилер жоғары белгілейтін болса, оны ешкім алмайды. Одан кейін бұл автокөлік нарығы өте көп инвестицияны қажет етеді. Мысалы қараңыздар, мысалы Қытайдан мен қарапайым ғана ручка алып келетін болсам, ручканы алып 5 теңгеден сатып алдым дейік. Бірақ мен осын Қазақстанға келгенде 25-35 теңгеге сата аламын да. Мен үстіне 100 есе, 500 есе баға қоса аламын да. Ал машинаға, автокөлікке мен қоса алмаймыз өкінішке орай. Бұл жерде қазір ресми емес дилерлердің ресми емес дилерлерді лицензиялау қолға алынып отыр. Енді бұл жерде қай жағын алып қарасаң да әрқайсының артықшылықтары бар, оларға да кемшілік тұстары бар, бірақ неге олардың да өтініштері неге ескерілмеді? Ескерілмеді, өйткені олар бірінші жағдайда толыққанды көп адам шыққан жоқ. Көп адам жазылу керек, көп адам автосерия дилерлерімен айналысатын автокөлік машина тасымалдайтын көлемі көп болу керек, өтініштер көп болу керек. Енді бұлардың әрқайсысын бір бірімен бәсекелес ретінде қарайды да, сондықтан бір белгілі бір ауызбіршілік болған жоқ шығар. Егер де жаңа 20-25, 30-50-ден астам автодилерлер шығып, өздерінің өтініштерін білдіріп, бұл заң, яғни біздің бизнеске тікелей қатты әсер етеді десе, онда үкімет кішкене қарайтын еді. Ал ресми дилерлер ше, олардың сөзін бірден қабылдап отыр. Ресми дилерлер, өйткені ол ресми тіркелінген, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкесінше салығын барлығын төлеп отыр. Олар ірі бизнес субъектілері болып табылғандықтан кейін, олармен келісімшарт жүргізу өте оңай. Өйткені бұл ресми ірі дилерлер мемлекетпен айналысатын бағдарламалар өте көп. Бұлар үкіметтік органдармен көп жолығады. Сол қарапайым ғана қайырымды қорлары болатын болсын, яғни спонсорлық қызметтерді көп әкімшіліктермен кездеседі. Жаңағы қаржыландыру мәселесі, жеңілдетілген кредит мәселесі бойынша көп кездеседі. Кейбір депутаттар бұл ресми дилерлердің қызығушылығын қорғау мақсатында жүзеге асырылып жатыр деген пікірде. Сіз оған қосыласыз? Бұл да орынсыз деп орынсыз емес, бұл да әрине орынды нәрсе айтылып жатқан. Өйткені бұл әлемдік тарихта да бар да. Үлкен ірі компаниялар мемлекетке өзінің әсері арқылы өздерінің тиімді жақтарын, ұтымды жақтарын қарастырып жатады. Мәселен, олар көлік бағасын 300%-ға өздері өсіріп сатады дейді. Сөйтіп 70% жеңілдік жасайды. Оның үстіндегі пайданың өзі енді біраз болып қалады. Шын мәнінде сондай жағдайлар болуы мүмкін бе, мақсат сіздің ойыңызша? Маған сұрақ қойғаныңыз қандай жақсы болды. Енді осыған қатысты мен өзім мынандай пікірімді айтатын едім. Бұл толығымен келісетін жағдай. Шын мәнінде біздегі осы ресми дилерлердің бағаны көтеріп отырғандығы ол анық. Ол өйткені неге десеңіздер, қай елдің мәшинесімен біздің елдің мәшинесінің бағасын салыстырсаңыз, әлдеқайда біздің баға жоғары болып тұрады. Яғни біздегі мәшинелердің маржасы дейді, жаңағы пайыздық несі жоғары. Осыған келіп көрінеді, яғни бізде көлік, тіпті көлікке ғана қатысты емес, мен жалпы айтып жүрген біздегі тауарлардың жалпы жылжымайтын мүлік болсын, бәрінің бағасы қымбат. Осындай нарықта бізде байқалады. Осын қатысты ресми дилерлерге әрине мүмкін белгілі дәрежеде олар қорқытып отырған шығар. Жаңағы бейресми жаңағы сұр дилерлер нарыққа көп жаңағы бәсекелестік туғызу арқылы олардың табысына зақым келтіреді. Негізі нарықтың заңдылығы да осында емес пе? Бәсекелестік тудыру арқылы автокөліктердің бағасын төмендету. Иә. Жалпы осы егер нарықты былай кішкене шолайтын болсақ, өткен 2014 жылғы жағдайға үңіліп көріңізші. Мысалға ресей рублінің құлдырауының себебінен ресейден қаншама машина кірді, бұны біз білеміз белгілі дәрежеде. Шын мәнінде біздің ресми дилерлердің кішкене ойланып осы жағдайды зерттеп біз кәрі қолдан бірдеңе істемесек біз тұрып қаламыз, мынау машинелеріміз бәрі өтпей қалады деп бірден жаңағы 4%-лық несиеге бастар жетіп соны іске асыра бастады. Мысалға ол халық үшін тиімді болды, өйткені оған да 4%-лық несие бұған дейін болмаған. Көптеген халық ой осыны алайын деп көптеген халық олай жаңағы несиемен машинені алып жатты.